Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте дәмді таңғы астың рецебімен бөлісемін. Алдымен пиязымызды алып, ұсақтап турап аламыз. Одан кейін табамызға май құйып, пияз салып, біраз қуырамыз. Одан кейін болгар бұрышында ұсақтап турап аламыз. Қуырылған пияздың үстіне қосып, араластырамыз. Одан кейін қызанақтарымызды алып, екіге бөліп, үккіштің ең үлкенінен өткізіп аламыз. Пияз бен болгардың үстіне қосып, араластырамыз. Дәміне қарай тұз және паприка қосамыз. Одан кейін біраз қант қосып жіберсеңіздер болады. Себебі қант қызанақтың қышқыл дәмін басуға көмектеседі. Одан кейін сарымсақты үккіштен өткізіп қосып араластырамыз. Бетін жауып 5 минутқа бұқтырамыз. Одан кейін жұмыртқаны үстіне жарып, жұмыртқаға біраз тұз қосып, 10 минутқа бетін жауып пісіріп аламыз. Осымен біздің таңғы асымыз дайын. Үстіне укроп сепсеңіздер болады. Барлықтарыңызға ас болсын, міндетті түрде жасап көріңіздер.